Қазақстан Республикасы Ұлттық кәсіпкерлер палатасы Атамекен Түркістан облыстық филиалында кәсіпкерлер палатасы директорының орынбасары Зухра Амированың төрағалығымен бизнестің жер қатынастары саласындағы өзекті жайларына арналған басқосу өткізілді. 2020 жылғы 25 қараша айынан бастап бізде Түркістан қаласының бас жоспары бекітілген болатын. Осы күннен бастап кәсіпкерлер палатасына көптеген арыз-шағымдар түсуде. Себебі бас жоспар бекітілгенін алдында кәсіпкерлер жерін алып 25 қарашадан кейін жер нысанын алу мақсатын өзгертуге арыз бергенде көптеген жағдайда отказ бас тарту алып жатыр. Бұдан басқа қызыл нысанға, қызыл сызыққа кіріп кету мәселелері де көтеріліп жатыр. Одан да басқа көп мәселелер көтеріліп жатыр. Енді бас жоспар бекітіліп кеткеннен кейін сотқа берген жағдайда да әкімшілікке арыз берген жағдайда бас жоспарға сәйкес, заңға сәйкес бас тартылып жатыр көптеген арыздарға кәсіпкерлерге берген. Ол тек қана кәсіпкер емес, осы азаматтардың тұрғындарында да арыздары бас тартылып жатыр. Осыған байланысты бас жоспардың мәселесін қалай шешуге болады? Оған регламент бекіту керек па? ПДП қашан мәселесі шешіледі ПДП-ның? Соны қазір талқылауға біз жинақталып отырмыз. Яғни кәсіпкерлерге осы ПДП-мен регламент бекітілмегенше тиісті шараларды қолданбай тұра тұруға ұсыныс береміз деп отыр. Түркістан қалалық әкімдігі, прокуратура, сәулет және қала құрылысы, Түркістан облыстық цифрландыру, мемлекеттік қызмет көрсету, архивтер басқармасы өкілдерінің басын қосудағы мәселе ол кәсіпкерлер тарапынан арыз-шағымдардың көбеюі болып отыр. Қазақстан Республикасында әрбір азаматтың тұлғаның өзіне жеке меншік құқығын тиесілі мүлкін өз қалауы бойынша еркін кез келген мақсатта игеруге құқығы конституцияға бекітілген. Кәсіпкерлік кодексінің 5-ші бабында әркімнің кәсіпкерлік қызмет еркіндігіне өз мүлкін кез келген заңды кәсіпкерлік қызмет үшін еркін пайдалануға құқығы көрсетілген. Алайда кәсіпкерлер не кәсіпкерлік қызметпен айналысуға не білдірген азаматтар өздеріне жеке меншік құқығымен тиесілі жер телімдерін емлерін игеруге пайдалануға кейде пайдалану мәселелерінде кедергіге тап болып жер қатынастарын реттеу жөніндегі комиссия мүшелерінің шешімімен жергілікті атқарушы органдардың шешімімен өздеріне тиесілі жер учаскелерінің нысаналық мақсатын өзгерту немесе тұрғын үй құрылысына берілген жерлердің құжаттарын заңдастыру жөніндегі өтініштері және басқа да өтініштер бойынша өздеріне тиесілі жер телімдерінің бекітілген бас жоспармен аумақтардың санатына сай болмауына байланысты, яғни жаңағы қызықсыздығы бар, жасырмалығы бар, басқа да аумақтарға байланысты қанағаттандырудан бас тартылып жатады. Қазіргі таңда Түркістан қаласындағы бас жоспардың бекітілуіне орай көптеген кәсіпкерлер өздерінің бұған дейінгі жоспарлаған жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр болып отыр. Себебі жеке тұрғындардың бұған дейінгі жоспары бас жоспар бойынша осы маңайдан түсетін құрылыс нысандарының келбетін бұзатын көрінеді. Жаңа бас жоспарға сәйкес мен ол жердің нысаналы мақсатын кәсіпкерлік мақсатқа өзгерткен болатынмын. Сосын кәсіпкерлік мақсатқа өзгертіп, одан кейін құрылыс заңнамасына сәйкес құрылысқа рұқсат алу мақсатында архитектура мемлекет мекемесіне апызы алу үшін, яғни архитектурный планшы задание алу үшін өтініш тастаған болатын. Бірақ ол өтінішімде отказ келді, өйткені сіздің жеріңіз жаңа бас жоспарға сәйкес үш қабатты дом түсет деген немен отказ келді. Енді мен ол жерді мысалы 10 миллионға жер алған. Енді 10 миллионға алған жеріміз стройка, былайша айтқанда құрылыс магазинін сала алмаймыз. Енді 10 миллионымыз бұрысқа тұр, шығындалды. Оны я мемлекет мұқтажына алмайды, мысалы үш қабатты дом болмаса бізге магазин салуға рұқсат бермейді. Сонда ол кәсіпкер не істеу керек? Я құрылысын салу болмаса, я мемлекет мұқтажына алмаса. Қазір былайша айтқанда 10 миллион заморож етіліп тұр да, ешқандай не жоқ. Сондықтан мына Атамекен кәсіпкерлер палатасына көмек сұрап келген болатынбыз. Мұндай шағымдар мен арыздардың көбеюі Түркістан қаласын дамытудың бас жоспары бекітілген соң одан сайын көбейе түсуде. Ал құзырлы орган басшылары бас жоспар бекітілер тұста барлық қоғамдық ұйымдардың сараптауынан өткізілді деп отыр. Құқықтарды соларды ретке келтіру үшін сауда бақтыруда
бул өтө кыйын бизге. Өлкөнүн кедерге табар сөздөрдүн баарын калган башчылар бекитип алдым. Неше талкуу өткөн, алтын балдар өткөн маслихат бүлүгү Басқосуға қатысушылар тараптардың ұсыныстары мен пікірлерін таразылай келіп, Түркістан қаласын дамытудың бас жоспарын іске асыру барысында кәсіпкерлік нысандардың өтінімдерін қарау, бас жоспарға егжей-тегжейлі өзгерістер мен толықтырулар енгізу, жер қатынастарын реттеуді регламенттеу, жеке үйлерді, жерді инвентарлық түгендеу жұмыстарына басты назар аударатын болады. Ескендір Ертай, Рауан Амангелді, Тұран, Түркістан.